Мен Синжан дашысынын шабандозу Янсан Лима. Казакша атым Зерде, аулум болса Көрктү Баркыл сахарасында. Өздөрүңүздү билесиздер. Баркыл ауданы казак автономиялуу аудан. Онда казак дастуру биршама жакшы сакталган. Баркыл сахарасы жаңган жайлы. Барсаңыз кен тыныстап кайтасыз. Мен казак тили үйрөнгөнгө 3 жыл болуп калды. Алдыңгы 2 жылда мектептен устаздардан билим алдым. Бир мөңгүркүлөрдө практикада болдум. Менде ар жолго жарышка катынасып жүргөн шабандоздордун биримин. Ар жолу жарышка натыйжалуу болуу тырысамын. Бирок устаздарым маган натыйжалуу болуу максаты эмес, өзүнүн казак тилинен сүспөнчүлүк билдирсем болду деди. Казак халкы эзелден кишпейли, ак көңүл, меймандос, конаквар халык дегени бекер айтпаган осы жолго практикада кен түшүндүм. Мен практика деген мектептеги мугалимдер ар күнү бизди үйүнө конакка чакырады. Үйүндөгү дамды тагамдарды береди. Үйүндөгү эң таза, эң калың көрпөсүнө отургузады. Биздин практикабыз өтө көңүлдүү болду. Тыпты кебир казак апайлар маган келин бол деп улдарына таныстырды. Олар менин казактын кара домалак кыздарына окшойсун деди. Айта берсе әңгіме көп. Жалғасын келесі жолғы жарыста әңгімелеп беремін. Сәлеметсіз бе? Менің атым Шүрей. Менің қазақша атым Жайна. Мен Жилиннан келдім. Мен орталық Олста университетінде оқимын. Мен мәнзумын. Осы жарысқа қатынасқаныма өте қуаныштымын. Сәлеметсіз бе? Менің атым Сүлейли. Қазақша атым Айнур. Ол жарыстан көптеген білімді алдым. Қазақ тілі, бай тіл, әдемі тіл. Бұдан кейін мен сөзсіз қазақ тілін құлшынып үйренемін. Менің атым Уанзли. Шинжан университетінің шабандозы қазақ есім Батырхан. Осы жолғы жарысқа қатынасқаныма төтенше қуаныштамын. Мен осы жолғы жарыстың чемпионы боламын. Осы жолғы жарысқа қатынасқаным арқылы көптеген нәрселерді үйреніп алдым. Мен осы жарысты ұйымдастырған ұлттар орталығы университетіне алғыс айтамын. Әлінде біздің мұғалімге көп рахмет айтамын. Дайын.